Не деген әдемі саябақ. Қарбыз етпен жатайын. Дәмдісін-ай. Стивенстан керемет боп жатыр. Мә. Былай мына жақта өтіп кетейін да. Дүкен. Мә, ауылдар. О, мына жақтан үлкен бассейн ашылыпты ғой. Мә, не деген керемет. Шырақтарын айтсай. Мә, жататын жері де бар екен. О. Так, секіріп көрейін ба? Мына жақтан барайыншы. О, ё-моё. Мә, керемет. Так, кеш батып бара жатыр екен. Былай қарай шығып, суға бір түсіп келіп ұйықтай салайын мына жақта. Ауылдардың біріне ұйықтай салайын. Хей, йо, барлықтарыңызға сәлем, сәлем достар. Сіздермен бірге Стивен және бүгінгі серияда Стивенстанның 3-ші бөлімін түсіріп жатырық. Иә, базар жоқ, 3-ші сериясына да жетіп қалыппыз. Сіздерге көп-көп рахмет, 60 оқырман. Енді 70-ке де жеткізейік, 65-70. Айтпақшы, мен енді YouTube-пен стрим аша алмаймын, себебі мен каналымды растап зат қыла алмаймын. TikTok-пен стрим ашамыз достар. Стрим ашу үшін 100 подписчик керек. Ал сіздерді қолдарыңызға келеді, 100 подписчикке жетеміз TikTok-та. Йоу, достар. Мен бұл видеода өзім жалғыз түсіріп жатырмын. Біздің вице-президентіміз шаруалармен жоқ болды. Жалпы Стивенстанда не өзгеріп жатыр? Осындай шағын кішігірім ауыл бар. Ол ауылдың мына бір жағында дүкен бар, кішігірім ғана. Мына жағында уже саябағымыз бар, әдемі. И потом мына жақта біздің үлкен бассейн бар, достар. Иә. Айтпақшы, осы ауылдың орталық, мынау біздің неміз ғой, не еді? Фермамыз, достар. Әлі үлкейтеміз. Сәл кішкентай болып тұр, достар. Басқа ештеңе өзгерген жоқ, достар. Бүгін видеода біздер не жасаймыз білмеймін әлі. Қорамыз сол қалпында тұр. Міне сол қалпында тұр. Мына өзіміздің тағы бір Шалқар ауылы. Иә, бұл жақта аз кішкентай шығар. Может, бүйту керек, достар. Мынаны үлкен базар ету керек, достар. Мыналар шағын үй етіп базарға айналдыру керек, достар. Мына участковый бар, как раз банк салдық, достар. Тағы былай шыға салысымен мына жақта ФФ залы бар. И потом мына жақта өзіміздің үйіміз бар. Мына жақта не қандай не екенін білмеймін, достар. Білмеймін, алып тастапты ғой базарды. Так, достар, мына жақта. Йо! Мынаны толтыру үшін инвентарь кетті ғой, ё-моё. База жоқ, респект. Достар, мен видео монтаждамаймын, себебі оригинал көріңіздер. Жарай ба? Неғып сіздер комментарий жазбайсыздар, достар? Комментарий жазыңыздаршы. Мына неғып өшіріп қойған керек емес қой. Так, достар, мынау қандай екенін білмеймін. Өткен жол эксперимент деп мынау быт-шытын шығарып тастадым ғой мынау. Айтпақшы, достар, мына жақта шахта істеу керек. Орталық шахта, достар. Өздеріңіз бөлек шахта қазып жүрмейсіздер. Осы жаққа келіп кез келген заттарды қазып алып кетсеңіздер болады. Өздеріңіз баса бересіздер осы жақта. Мен былайынан бастап берейін кішкене қазып. Ары қарай өздері жалғастырыңдар. Мен мына жақта кіреберіс жерін жасай салайын онда. Сіздер құртпай тіркеліңіздер, 70-ке жеткізейік енді. Почти аз қалды 100 подписчикке, 40 адам ғана тіркелсе болды, уже біз 100 десек болады достар. Тіркеліңіздер, тіркеліңіздер. Достар, мына ашып қойдым, мына жаққа келіп, қазып алып. Айтпақшы, телеграмдарыңыз жекеге, ой, жеке деппін ғой. Астыға жазып кетіңіздер. Или мен өзімнің нем телеграмын жазып кетем, астыға описание соған жазыңыздар достар. Мен сіздерді өзім телеграм Стивенстер чатына қосатын болам. Мынандай әдемі жерде қалай выживать етпеске достар. Уже так, 3 адамнан артық адам қосылса болды, мен де выживать етемін достар. Өйткені уже креативпен кішкене заттар жасап тастадық достар. Так, біздер мына жаққа әкімшілік жасау керек. Ауыл ғой өйткені мынау достар. Ауылға әкімшілік керек міндетті түрде достар. Ал әкімшілік жасау үшін орын дайындау керек достар. Так достар, міне біздер осылай әдемілеп орын дайындаған болатынбыз. Енді келесі видеода біздер осы орында әдемілеп әкімшілік салатын боламыз. Осы ненің, осы ауылдың әкімшілігін сайлайтын боламыз достар. Егер де осы видео 15 просмотрдан жоғары және лайк саны 5 болса, нормально. Осы сияқты кез келген біреусіне әкімшілікке бере саламын достар. Айтпақшы, TikTokқа да жазыпсаңыздар болады достар. TikTokты да 100-ге жеткізейік. Сол кезде оңай болады стрим ашуға достар. Мен оған дейін, может, келесі видеода дайын болып тұратын шығар осы сияқты әкімшілік. Сет 1, сет 0 мен зат жасап тастаймын достар. Ал қош, сау болыңыздар.